Ұлан Кәусар, не болып қалды тағы да? Неге тағы да ашуланы бір-біріңмен ұрсып жатырсыңдар? А? Қараңдаршы, мен сендерге не әкелдім? Анашым, қанда сүйсікімді қоян. Сүйсікімді ақ қоян. Стоп көрші, кәне. Қорқа. Қашқы жетті. Мен оны ұстайым. Осы көжетті тамақтандырғыларын келе ме? Я. Қазір біз оған алма береміз, жарайма? Алма, қандай алма? Қып-қызыл, тәп-тәтті алма. Қазір? Оған алма жемге болады. Болады, әрине. Олар жеміс жидек жейді ғой. Сендер білмейсіндер ма? Қазір мен сендерге бір жомарт қоян деген ертек айтып беремін. Жомарт деген сөз нені білдіретін білесіндер ме? Мен білмеймін. Жомарт деген ол мейірімді. Бәріне жақсылық жасайтын адамды айтады. Жомарт адам деп. Сондай бір жомарт қоян өмір сүріпті. Оның төрт кішкентай көжегі болыпты. Қоян күнде таңертеңнен далаға шығып, көжектеріне тамақ іздеп, жеміс жидек іздеп арқалап үйге алып келіп жүреді екен. Күздің бір күнінде жақын маңдағы тағамдардың барлығы таусылған соң, қоян алыс жердегі алма бағына қарай жол тартады. Тау тастардан асып, өзен көлдерден өтіп, алма бағына жеткен соң, бір қап алма тер алады. Сөйтіп, сол алманы арқалап, бұлайда сүйреп, бұлайда сүйреп, орманнан кезіп өтіп, өзенге жетеді. Өзеннен өту үшін қайық жасап алады. Сөйтіп, қабын арқалап, қайықтың үстіне мінген көжек, бір уақытта бақылдаған бір дауыс естейді. Бақ, бақ, бұл не деген тәтті иіс? Қандай әдемі алма дейді. Ол кім? Бақа. Дұрыс айтасың, бақа. Қоян оны көріп, бақа, саған бұл алмалар ұнай ма? Қаласаң, мен саған берейін деп қабынан екі алма береді. Бақа рахметін айтып, оны шығарып салады, өзеннен өтуіне көмектеседі. Сөйтіп ол ну орманға жетеді. Ну орманға жеткенде үлкен аю тап болады. Ой, бұл ненің үйсі? Дейді бір уақытта. Шіркін ай, мұна алмадан мен де жесем ғой. Қарным ашты, дей ме? Я. Ол қабындағы алмаларының тең жартысын оған береді. Мінекей, аю еке, ала қойыңыз, ас болсын дейді. Сөйтіп келе жатқан кезде, алдында бір тау, екі тау соларды асып, жарты қабын арқалап, уф деп бір аялдайын деген кезде, біреудің жылаған дауысын естейді. Жан жағына қараса, қасында бір ешкі жылап отыр екен. Не болды ешкі, неге жылап отырсың дейді? Ой, білесің бе қоян, үйде менің кішкентай лақтарым қалды, олардың қарындары ашты, ал мен болсам оларға тамақ іздеп шығып едім, ештеңе таба алмадым дейді. Соны естігенде қоян оларға жаны ашып, ешкіге айтады. Ешкі, балаларымның қарындары ашып қалды ғой, сен алмалардың барлығын өзіне ала қойшы дейді. Оған қуанып, ешкі жарты қап алмасын арқалап үйіне қарай қаша жүреді. Сөйтіп қоян түксіз қалады. Алмалары жоқ. Алмалары жоқ. Айде оны кім күтіп отыр? Аюға мен ешкіге беріп қойды. Сонда нөл қалады, ол жоқ. Дұрыс айтасыңдар. Ал үйде оларды кім, оны кім күтіп отыр қоянды? Төрт көжегі күтіп отыр ғой. Төрт көжегі күтіп отыр, қарындары ашып отыр. Сондықтан қоян қайтадан әлгі алма бағына қарай барып, алмаларды термекші болады. Жол деген ұзақ, бір күн, екі түн дегенде жетіп, алма ағаштарын сілкіп-сілкіп, жерге түскен алмаларды жинап алып, кер қарай жолға шығады. Жолға шығып келе жатқан кезде, алыстан бір ұлыған дауыс естіледі. Жан-жағына қарайды, ешкім көрінбейді, бірақ та ол дауыс жақыннан естіледі. Жақыннан естіледі, қараса, дәу қасқыр.
қасқыр, сұр қасқыр алдынан шыға келеді. Ах, бәлем, қолыма түстің бе? Мынау не арқалап келе жатқаның дейді. Сонда қоян қорыққаннан, бұл бір қап алма, мен өз көжектеріме арқалап келе жатыр едім. Қаласаңыз алыңыз, сізге жартысын берейін дейді. Сол кезде қасқыр, аха-ха-ха, сенің көжектерің тұрғанда менің алманы қайтем. Кәне мені көжектеріңе бастап бар, көжектеріңді жеп, бір қарнымды тойдырайын дейді. Бұны естіген қоян, сасқанынан не істерін білмей, қолындағы қапты тастай салып, қаша жөнеледі. Қасқырдан қашып келе жатады, жүгіріп келе жатады, жүгіріп келе жатады қоян. Қарсы алдынан өзен шығады. Суға секіреді. Көмп етіп суға секіреді. Ал қоян жүзу білмейді. Масқара. Батып бара жатқан жерінен оны кім құтқарып алады? Бақа. Бақа. Дұрыс айтасың. Жаңа ғана өзі алмаларын берген бақа оны құтқарып алады. Сөйтіп өзеннің жағасына шығарады. Әбден шаршаған қоян, әбден тоңған. Уф деп, ну орманның ішіне кіріп кетеді. Бір ағаштың қасында әлі ұрып, құлап қалады. Ауырып қалды. Сол кезде орманның тұрғыны үлкен аю оған көмекке келеді. Ол оны көтеріп алып, өзінің үйіне алып келеді. Үйінде оған ыстық балмен шай беріп, киімін ауыстырып, әбден емдеп жазып, оны үйіне дейін шығарып салады. Әрине жеткізіп салады. Үйіне жетсе, көжектері жалғыз өздері оны қарап отыр. Қоян болса, олардың қарындары аш екенін есіне түсіп, қолында алмасы жоқ, ештеңесі жоқ. Балаларға жаны ашып, жылап, үйге кіре алмай отырып қалады. Сол кезде ешкінің дауысы естіледі. Оу, қоян, қайдасың? Мен сенің алмалардан құр қалып, балаларыңа ештеңе жеткізе алмай келгеніңді құстардан естідім. Саған бір себет жеміс пен жидек әкелдім дейді. Оны көрген қоян керемет қуанады. Қараса, себеттің ішінде асқабақта, сәбізде, қырық қабатта, алмада, бәрі-бәрі. Асқабақ, жүзім. Соны алып, қуанып, қоян өз көжектеріне келеді. Көрдіңдер ме? Жомарт қоянға. Әрине, тамақтарын жеп, аналарын құшақтап, рахаттанады бәрі. Е? Қоянның жасаған жақсылығына оған да аю көмектесті. Сосын кім көмектесті? Баққа көмектесті. Дұрыс, сосын ешкі көмектесті. Көріңдер ме? Өзгеге жақсылық жасасаңдар, сол жақсылық өздеріне қайтатын болады. Соны естеріңнен шығармаңдар, балалар. Ал балалар, ұйықтайтын да уақыт келген сияқты. Олай болса, достарыңа қайырлы түн тілеңдер. Қайырлы түн. Жақсы жатып жайлы тұрыңдар. Аға, мені білім күні басталды. Ай, бәреке. Бәреке. Ау, Ерсұлтан Батыр. Жаңағы бала жылдап емес, ай сайын, күн сайын өседі. Ассалаумағалейкім, Ақбас ата деп. Тауға сәлем береді. Ахып! Деп арқасына көтеріп алады. Сөресе бастады. Жаңбыр жауғанын кейін шан басылап, үстіндегі тауы қалғып кеткенінде зіл батпан боп баса береді. Мінекей, нағыз батырлықтың үлгісі осы. Не? Сен де боласың. Сен де боласың, Ботақатар.